Мінекей, ұмытып кетпегенде айтайын. Қазір жаңа Батырқожиновқа жұма күні түсті деп айтып отырмын ғой. Өзі түсті, сөйлестік, рахмет. Сонда хатшылары туралы айтқан, тым болмаса хатшыларына айтса, адам дұрысты тілде жауап берсін, телефонын алсын деп. Енді мінекей, Батырқожиновтың өзі кіммен мен жеке сөйлестім, жаңа ғана хатшысы айтады: «Приемная слушает». Сосын мен сөйлестім, оған айттым: «А Батырқожинов бұйрық берді ма сізге орысша сөйлеуге?» Ол айтады: «Да». Мен айттым: «Шақырыңыз ол Батырқожиновтың өзін». Мінекей, сондай масқара болып жатыр. То есть шыққан Батырқожинов, жұма күні шыққан Батырқожинов әйтеуір маған толығымен 100% өтірік айтқан. Яғни ол қайдағы ол менің немді, енді қандай шаруаларымды егер істейді, орындайды, менің емес енді, тілге қатысты заңдылық нәрселерді, иә, басынушылықтың, енді ұлтаралық қатынасқа сына қағушылықтың, жаңа Ковалев сияқтылардың алдын алады. Егер ол өзінің хатшысына бұйрық берсе, орыс тілінде сөйлеңіз деген. Мінекей, Батырқожинов, мінекей, Байхановтың бет перделері.